Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы графикалық мәліметтермен жұмыс. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші PHP тіліндегі графика, екінші бейнелермен жұмыс жасайтын функцияларды қарастырамыз, үшінші әртүрлі бейнелерді тұрғызу мысалдарын қарастыратын боламыз. Жалпы PHP тіліндегі графика, яғни PHP көмегімен бейнелерді лентаға генерациялауға болады. Бұл графика JPEG, GIF және PNG форматтарында қолдау көрсетіледі. Яғни осы форматтағы бейнелерді тұрғызуымызға болады. Сонымен қатар PHP тілінде графикамен жұмыс жасау үшін GD2 кітапханасы қолданылады. PHP-де графикаларды құру мынадай 4 кезеңнен тұрады. Біріншісі бейненің дескрипторын құру. Екінші қолданылатын түстерді тіркеу. Үшінші алдын ала анықталған функцияларды пайдалана отырып сурет салу. Төртінші соңғы кезең суретті жасау және оны браузерге беру. Яғни осы 4 кезеңді басшылыққа ала отырып PHP-де графиканы тұрғызуға болады. Алдымен холст құрамыз. Яғни 256 түстен тұратын холст құрамыз. Ол үшін resource image create функциясын қолданамыз. Бұл функцияның екі параметрі, яғни x size және y size параметрлері бейненің ені мен биіктігін көрсетеді. Және бұл image create функциясымен холст құрған кезде палитралар негізіндегі 256 түс бойынша жаңа бейне құруға болады. Яғни image айнымалысына меншіктейміз image create 640 480. Яғни ені мен биіктігі 640 та 480 болатын холсттың ішінде біз сурет сала аламыз деген сөз. Екінші түстердің санын көбейтіп, яғни 17 миллиондай түспен холст құруға болады. Ол үшін resource image create true color функциясын пайдаланамыз. Бұл функцияда да екі параметр бар. X size және Y size бүтін типті параметрлер. Яғни бұл жаңа true color бейнесін құрады. True color бейнесін құрады. X size және Y size параметрлерінде бейненің ені мен биіктігі көрсетіледі. GD2.0.1 версиясынан бастап қолдау табады бұл функция. Және GIF форматты бейнемен жұмыс жасамайды. Қолданылуы image айнымалысына меншіктейміз. Image create true color 640-80. Жаңа жоғарыда айтып кеткендей, PHP тілінде, яғни JPEG, PNG және GIF форматтағы суреттерді салуға болады дедік. Яғни JPEG бейне құру үшін бұл image JPEG, resource image, яғни екі айнымалысы болатын функцияны пайдаланамыз. Бұл функция JPEG бейнені браузерге шығарып, image параметрінде шығарылатын бейненің ресурсы көрсетіледі. Егер файл name параметрі көрсетілген болса, онда бейне браузерде шығарылмайды, сыртқы файлда сақталады. Quality параметрі бейненің қысу дәрежесін сипаттайды, яғни 0-ден 100-ге дейінгі мәнді қабылдайды. Бұл параметрдің мәні үлкен болған сайын бейненің сапасы жоғары болады. Жалпы бұл параметрді үнсіз келісім бойынша мәні 75 ретінде қолданады.
Yani JPEG bineni kuru için image JPEG image animasını şağırımız kajet. Екінші PNG бейнені құру. Жаңа алдыңғы JPEG бейне тәрізді, бұнда да бұл image PNG ресурс image айнымалысы қолданылады. Бұл PNG бейнені браузерге шығарып, image параметрінде шығарылатын бейненің ресурсы көрсетіледі. Егер файл name параметрі көрсетілген болса, онда бейне браузерде шығармайды, тек сыртқы файлда сақталады. Image PNG жақшан ішінде image айнымалысын көрсетсек жеткілікті. Келесі GIF бейне құру. Бұл да алдыңғы көрсетілген PNG бейне сияқты, тек қолданылатын функциясы image GIF функциясы қолданылады. Немесе шақырған кезде image GIF жақшан ішіне image айнымалысын көрсететін боламыз. Екеуінің PNG мен GIF-тің шақырылуы бірдей. JPEG форматта бейнені қысу параметрін қосымша көрсетіп жіберуіміз қажет. Текстеу. Ол үшін бұл типті image anti-alias, яғни екі айнымалыдан тұратын, екі параметрден тұратын функция қолданылады. Ресурс in, бұл on. Яғни текстеуді қосады және ажыратады. In параметрінде бейненің қолданылатын ресурсы көрсетіледі. On параметрі текстеуді қосуды, қоспауды басқарады. Бұл функция тек true color бейнелермен ғана жұмыс жасайды. Шақырылуы image anti-alias, екі параметр image және true. Егер true, яғни on параметрі true-ды қабылдап тұр деген сөз, текстеуді қосып тұр. А егер мына жерде true емес false параметрі болатын болса, ол кезде текстеуді қоспайды. Жалпы PHP-дегі бейнелермен көп деген жұмыс жасауға, бейнелермен жұмыс жасауға арналған функциялардың саны көп. Кез келген программалау тілінде бейнелермен жұмыс жасайтын функциялар туралы ұғыммен сіздер бұрынғы сабақтардан таныссыздар. Енді мен бұл жерде тек функциялардың аттарын және олардың қызметін атап көрсетем. Ол функциялардың қолданылатын параметрлері және оны қалай қолдану керектігі туралы сіздер практикалық сабақта қарастыратын боласыздар. Бірінші image types функциясы, яғни PHP қолдайтын графиктік форматты анықтайды. Жаңа айтып кеткен JPEG, GIF және PNG форматты анықтайды. Екінші get image size функциясы, бейнелердің өлшемін алуға қолданылады. Image create функциясы жаңа бейнені құру үшін қолданылады. Image color allocate функциясы бейненің түсін анықтайды. Image char функциясы горизонтал символдарды салу үшін қолданылады. Image char up вертикаль символдарды салу үшін. Image arc эллипсті салу. Image fill бояу бейненің үшін бояу. Image dashed line үзік сызықты салу. Пунктирлік сызықты дейміз ғой. Image line сызықты салу функциясы. Image polygon көп бұрышты салу функциясы. Image rectangle төрт бұрышты салу функциясы. Image string жолды көлденең салу функциясы. Image string up вертикаль жолды салу функциясы. Image font haze шрифтің биіктігін білу және image font width шрифтің енін білу. Яғни осындай типті бейнелермен жұмыс жасайтын PHP-де функциялар қолданылады екен. Салған бейнені өшіру үшін
destroy функциясы қолданылады. Яғни бұл image destroy ресурс image параметрінде қолданылатын бейненің ресурсын көрсете отырып салынған бейнені өшіру үшін қолданылады. Шақырылуы image destroy жақшаның ішіне image параметрін көрсетеміз. Мысалдар қарастырайық. Алдарыңыздағы программаның скриптісінде яғни true color режимінде, яғни 17 миллион түсті пайдалануға болады деген сөз. Сурет салу программасының скрипті келтірілген. Яғни image айнымалысы меншіктейді image create true color 200:200, яғни ені мен биіктігі 200:200 болатын холсты дайындап аламыз. White типті айнымалы меншіктейміз image color allocate image 255 255 255, яғни ақ түстің 3 параметрде 255 кеткен. Жалпы PHP-дегі түстер қызыл жасыл көк, яғни RGB параметріне сәйкес анықталады. Қызыл түс 255-те 0-0, жасыл түс 0-255-0, ал көк түс 0-0-255 типті болып шақырылады. Бұл мысалда image arc функциясы қолданып тұр. 4 рет, яғни arc деп отырғанымыз доғасыз ой. Сонда ақ түсті, қызыл түсті, жасыл түсті және көк түсті доғаларды сызуға болады. Одан кейін бұл функция image png форматы бойынша, яғни png типті форматты бейнені шығарады. Одан кейін image destroy функциясы арқылы салынған бейнені өшіріп тастаймыз. Екінші мысал. Бұл JPEG типті форматты шығару үшін қолданылады. Image create true color, яғни түстердің санын көп пайдалануымызға болады. Алдыңғы слайдта айтып кеткеніміздей image anti-alias, яғни image true. Текстеуді қосу немесе қоспау. Бұл жағдайда текстеуді қосу функциясы қолданылады. Green айнымалысының мәні жазылады. Image color all okay. Жасыл түсті. Жасыл түсті rectangle. Яғни image rectangle деп отырғанымыз тік төртбұрышты салу функциясы қолданылады. Бастапқы нүктенің координаттары 20-да 20. Соңғы диагоналдың координаттары 200-де 200 болатын. Жасыл түсті тік төртбұрышты сызу функциясы. Бұл функция JPEG форматында сақталады, яғни image JPEG функциясы қолданылып тұр. Осы сияқты боялған төртбұрышты салу. Бұл боялған төртбұрыштың салудың коды мына жерде алдарыңызда көрсетіліп тұр. Түстерді мына жерде image create, яғни холсты құрамыз. 650 болады, 500 болатын. Одан кейін bg color түсті анықтап аламыз. Bg color trans айнымалысына image color transparent, яғни түсті көрінетін көрінбейтініне байланысты анықтаймыз. Blue типті айнымалыға көк түсті меншіктейміз. Image filled rectangle, яғни тік төртбұрыштың ішін бояйтын функцияны пайдаланамыз көк түспен. Бұл бейне PNG форматында сақталады. Image destroy функциясымен бейнені өшіреміз. Одан кейін осы шығарған бейнемізді HTML форматына
şıkara oturup ekranda görümüzge buladı. Sol siyahtı tük jol jazu funksiyası. Tük jol jazu programısının aldarınızda kursetip koydum. Bu yerde PNG formatı boyunca kullanılır. Şıkarlatın jolga hello degen söz straka. 150-240 болатын холсты құрамыз. Одан кейін BG Color түстерді меншіктейміз. Циклдың ішінде, яғни әр hello деген сөзді тік жол бойына мына X-тің параметрі өзгеріп отыруына байланысты қадаммен шығарып береміз. Сол сияқты көлденең жол салатын программа алдарыңызда көрсетілген көлденең жол салатын. Одан кейін көбінесе графика деп есептейтін болсақ, біздің алдымызға, көз алдымызға диаграммалар елестейді. Яғни осы PHP тілінде диаграмманы салудың программасын алдарыңызға көрсетіп отырмын. Яғни осы программаны теру арқылы сіздер диаграмманы тұрғызудың жолын біле аласыздар. Одан кейін өздеріңіздің есептеріңізге, шамаларыңызға сәйкес бұл программаны өзгертуге болады. Фигураларды салатын программаның скриптін көрсетіп отырмыз. Бұл жерде көрсетіліп тұр. Фонның түсін алу, сызықтарды қосу, сызықтың түсін өзгерту, шеңберлерді салу. Шеңбер салу үшін Image Color Allocate түсін белгілеп аламыз. Циркл BG Color, яғни бұл жерде де жаңағы шеңбердің түсін анықтаймыз. Одан кейін image arc функциясы арқылы сол шеңберді саламыз. Тік төртбұрыш салуға болады, фонның түсін өзгертуге болады, бояуға тағы сол сияқты. Текст жазуға болады, яғни мына жерде сіздерде hello world деген текстін экранға шығаруға болады. Жалпы бейнеленген суретті бірінші браузерде көрсетіп аламыз да, одан кейін destroy функциясымен жойып тастаймыз. Big to сұрақтары. PHP-де графикаларды құру қандай кезеңдерден тұрады? PHP-де қандай форматты бейнелерді қолдайды? Бейнелермен жұмыс жасайтын функцияларды атаңыз. Осы сұрақтарға жауап бере отырып, бүгінгі дәрісті меңгеріп шығуларыңыз сұралады. Назарларыңызға рахмет.